Ел жаңалықтарынан. Павлодар облыстық сотының мұражайы ерекше жәдігермен толықты. Ол 1891 жылы Ресейде жасалып, қазақ билеріне берілген төсбелгі. Есі тұңғыш қазақ академигі, көрнекті геолог, қоғам қайраткері Қаныш Сәтбаевтың әкесі Имантай би. Имантай ғана емес, оның әкесі Сәтбайдың да қазылық қызмет атқарған жайлы тарихи деректер бар. Мәселен, мейлінше әділ болып, төрелік айтушыға ұсынылатын сыбаға атаулыға қызықпаған. Әділдердің әлсіздігерге жасаған қиянатына жол бермеген айтылады. Ең қызыға Қаныш Сәтбаевтың өзі де еңбек жолын халық соты қызметінен бастаған көрінеді. 20-ға енді толған шағында Семей губерниясы Баянауыл облысындағы 10-шы учаскелік сотта қазылық қызметке тағайындалған. Сол уақыттың өзінде билік айтуда демократиялық үрдістерге басымдық беріп, сот жүйесін жетілдіру мәселелерін көтерген. Патша заманы кезінде лауазымдық белгі берген кезде мынау осы жергілікті халықтың пікірінде ескергені көрініп тұр. Өйткені жаңағы сот белгісінде ішінде біздің жұлдыз бен ай мұсылмандық белгіміз, екінші жағынан оның ішінде жаңағы біздің түйеміздің суретін салып, соны Петербордан келген ол кезде біздің атадан қалған мұрамыз жаңағы осындай төс белгіні біз енді сақтап аманат ретінде тұтаймыз деп уәде береміз.